Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Гаухар. Бүгін жасалу жолы оңай, майонезсіз осындай қытырлақ баклажандарды жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараймыз. Алдымен баклажандарды жуып, сыртындағы қабығының барлығын видеодағыдай алып тастайтын боламыз. Баклажанның сыртын тазалап болғаннан кейін, енді келесі кезекте баклажанды екіге, одан кейін тағы да үшке бөліп, орташа көлемде барлығын видеодағыдай осылай турап шығатын боламыз. Көпшілігі жазып жатады, баклажандарымыз бізде қытырлақ болмай қалады деп. Енді мінекей баклажандарымызды турап болып, оның үстіне жүгері крахмалын қосамыз. Баклажан қытырлақ болу үшін жүгері крахмалында шамалы бір 10-15 минуттай тұру керек. Сол кезде баклажандарыңыз қытырлақ әрі дәмді болып шығады. Дәміне қарай тұз себуді ұмытпаймыз. Табаға сұйық майды құйып, енді қызып тұрған сұйық майға барлық баклажандарды салып қуырып аламыз. Шамалы бір 3-4 минутта осындай баклажандар қызарып, әдемі болып шығады. Одан кейін оны бірінші салфеткаға салып аламыз, яғни майын кетіреміз. Барлығын қуырып болғаннан кейін салаттарымызды жинап бастайтын боламыз. Енді салатымызды жинап бастаймыз. Ол үшін бізге салат жапырақтары керек. Рукколаны да қолдансаңыздар болады. Негізінде өзіме руккола ұнамаған соң мен барлығына салат жапырақтарын қостым. Ал егер де сізге руккола ұнайтын болса, онда әрине рукколаны да қоссаңыздар болады. Осы салат жапырақтарының үстіне енді баклажандарымызды барлығын осылай біркелкі етіп салып шығамыз. Сонымен қатар достар, YouTube каналыма да тіркелуді ұмытпаймыз. Қоңыраушаның белгісін бассаңыз, қандай да бір жаңа рецепт шықса, сізге бірден хабарлама келеді. Енді одан кейін черриді қоямыз. Черридің орнына кәдімгідей қызанақты да пайдалануға болады. Біздің салатымызға дәм беру үшін міндетті түрде творожный сырды саламыз. Творожный сыр менде хохландтікі, жарты шай қасықтан осылай барлық жеріне салып шығатын боламыз. Бұл салаттың маған ұнайтыны бірінші майонезсіз жасалады. Жасалу жолы оңай. Үйіңізге ойда жоқта қонақ келіп қалған кезде жасай қоясыз. Керісінше бұны қонақ келерге таман жасасаңыз, сіздің баклажандарыңыз осылай қытырлақ болып тұрады. Енді ең соңында кисло-сладкий соусын барлық жеріне осылай құямыз. Ең соңында үстіне кедровый орешкиді сеуіп шығамыз. Кедровый орешки болмаса еш нәрсе етпейді. Жаңғақты да шамалы ұнтақтап, бетіне сепсеңіздер болады. Жасалу жолы небәрі бір 10-15 минут уақытыңызды алады. Бірақ та дастарханыңыздың сәнін ашып, ерекше дәмді салаттардың бірі. Рецепт ұнап жатса лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаймыз.